Каспий жағалауы қоқысқа көміліп жатыр. Ақтауда теңізге шомылуға барған тұрғындар тұрмыстық қалдықтардан адам аяғын алып жүре алмайды деп шағымдануда. Жағажайдың ластануына әкімдікті кінәлайтындар да бар. Бірақ шенеуніктер демалуға барғандар қоқыстарын тазаламай шашып кетеді деп ақталуда. Қос тарап бір-бірімен қырқысып отырғанда теңіз жағалауы қоқыс полигонына айналып кетуі мүмкін. Ақтауда шомылу маусымы қызғызға айнап тұр. Шілденің шіліңгір ыстығында тұрғындар теңіз жағасынан сая іздеп жүр. Суға түсіп, күнге қыздырынып, кейбірі кешкі асында осы жерде ішеді. Бірақ демалушылардың бәрі бірдей тазалықты сақтамайды. Ішіп жеген тамағының қалдығын жағалауға тастап кетеді екен. Мәселен, мына Таутөбе болған қоқыс үйіндісін жергілікті тұрғындар түсіріп алған. Әлеуметтік желіге жүктелген видеода жағажайдың қоқыс полигонына айналғаны анық аңғарылады. Видео авторы бұл тегін жағажай болған соң ластанып жатыр дейді. Онда тұрмыстық қалдықтардың арасында тұрғындардың Нен қаперсіз демалып жатқан байқауға болады. Тегін болғаны жақсы, конечно. Кішкене өзімізге байланысты деп ойлаймын, бәрі тазалық. Артымыздан бәрлігі жинап жүрсе, бәрі таза болады. И тегін пляж болғаны дұрыс, конечно. Қалаған уақытта кіресің, қалаған уақытта кетесің, да мысалы. Қалаған затында келіп, жеп, ішіп, жинап кетсен болды, главное. И мынандай мусор тастайтын раздевалканы көбейтсе. Бұл жағажай тегін болса да керектінің барлығымен жабдықталған. Автотұрақ, киім шешетін орын, қоқыс тасайтын жәшікте бар. Бірақ демалушылар тұрмыстық қалдықтарын жинауға ерінетін сияқты. Оның үстіне қоқыс жәшіктерінің саны өте аз дейді тұрғындар. Ал әкімдіктегілер күн сайын тегін жағажайды жинауға 60-қа жоқ жұмысшы жұмылдырылады дейді. Бірақ барлығын тазалап үлгермейді екен. Өйткені теңіз жағасына 80 қоқыс жәшігі орнатылған. Демалушылар өздерінен кейінгі мына қоқыстарды арнайы қоқыс жәшіктеріне тастамай, сол отырған жерлерінде, демалған жерлеріне заңсыз тастап кетуі көп орын алуда. Қала тұрғындары мен қонақтарынан қаланың тазалығын сақтауды, мәдениеттілікке келуді шақырамыз. Қазіргі таңда Green City Ақтау жауапкершіліктері серіктестігі қызмет көрсетуде. Қаланың 15 мың шаршы метрге жуық аумағын күнделікті кестеге сәйкес тазалау жұмыстарын жүргізеді. Сонымен қатар теңіз жағалауы 15-ші шағынаудан жылы жағажай аумағына дейін теңіз жағалауында 60-қа жуық жұмысшы күнделікті тазалап өтеді. Жауаптылар тазалықты әркім өзінен бастамаса болмайды деп отыр. Қазір Ақтау қаласының аумағы мен теңіз жағалауында санитарлық тазалық жұмыстарын жасайтын мекемені анықтау мақсатында байқау жарияланған. Конкурстың нәтижесінде жеңген мекеме алдағы 3 жыл бойы тазалық жұмыстарына жауапты болады. Айман Нұрмағамбет, Бейбіт Арғынбаев, КТК Ақтаудан.